Адам бала сияқты мемлекетте өмірінде екі ғұмырлық босаған аттайды. Біріншісі жарық дүниенің есігін ашу, ал екіншісі ересек өмірдің табалдырғын басу. Екеуі де қайталанбас қастерлі мезеттер. Бұл Абу Насыр Әл-Фарабидің айтып кеткен орамды сөзі, өнегелі өсиеті. Биыл рухы асқақ, тұғыры биік, төл мемлекетімізге 28 жыл толды. Қарапайым тілмен айтқанда, нағыз ердің жасында ұлы мақсаттардың басында тұрмыз. Өздеріңізге белгілі 1991 жылы тарихы тереңде жатқан Қазақстан Республикасы жаңа заманда өз алдына қайта егеменді ел болды. Тәуелсіздік біздің ең басты құндылығымыз. Оның мәні де маңызы да айрықша. Осы жылдар ішінде тәуелсіз қазақ елін қалыптастырдық. Тарихымызды түгендеп, тілімізді, дініміз бен ділімізді қайтардық. Мемлекетіміздің ұлттық рәміздері қабылданып, ұлттық салт-дәстүрімізді жандандырдық. Ендеше әлем көгінде Қазақстан Республикасы атты жаңа жұлдыз жарқырай туған күнмен баршаңызды құттықтай отырып, бүгінгі мерекелік бағдарламамызды тәуелсіздік күніне арнаймыз. Досқа пейілін, ұрпаққа тілегін, қонаққа төрін ұсынған. Қазақ елі амансыздар ма? Ерлер аттан түспейтін, меймансыз ас ішпейтін. Қонақ келсе құт дейтін қазақтың төрі. Әр қашанда киелі. Құтты қонақ болсаңыз, алған екей түрлі түңіз. Сыбаға бізден, қонақ кәде сізден. Ендеше дариға, бастаймыз. Олар 28 жыл бұрын еліміздің тәуелсіздігін жариялаған уақытта дүние есігін жаңадан ашты. Олар бүгінде болашақтың кілтін қолына ұстаған егемен елдің еркін азаматы, тәуелсіздіктің төл құрдасы. Тәуелсіз елдің топырағында дүниеге келген өрендер байрақ тілмен бірге есейіп бой түзеді. Күннен күнге қарыштап алға басқан жас мемлекетпен жарыса өсіп, өз саласының майталман мамандар атанды. Сөйтіп тәуелсіздіктің дамуына өз үлестерін қосып келеді. Бүгінгі студиямыздың қонақтары тәуелсіздіктің төл құрдастары әнші Али Оқапов және де жас кәсіпкер Аят Әзімов. Қош келдіңіздер. Рахмет. Бүгінгі қонақтарымызбен әңгімемізді бастамас бұрын тілшілеріміз дайындаған сюжетті көріп алайық. 1991 жылдың 16-шы желтоқсаны. Бұл жер шарында Қазақстан атты дербес те тәуелсіз ел пайда болған айрықша күн. Бұл күнде мемлекетіміз тәуелсіздіктің 28-ші ақ таңын қарсы алып отыр. Осындай аз уақыттың ішінде Қазақстан Республикасы көп деген жетістіктерге қол жеткізді. Бұл істе тәуелсіздік құрдастарының да қосқан үлесі зор. Тәуелсіздіктің төл құрдастары биыл 28 жаста. Егемен елмен бірге өсіп келе жатқан олардың мақсаты айқын, ойы азат, рухы еркін. Және осылай болуы тиіс те. Өйткені 1991 жылы туған ел азаматтары бодандықтан бостандыққа аяқ басқан шақта өмір есігін ашты. Ал бүгінде олар ел үмітін арқалап, болашаққа қадам басып келеді. Егемен елдің еркін азаматтары тәуелсіздіктің төл құрдастары. Олар тәуелсіз елдің топырағында дүниеге келген өрендер егемен елмен бірге есейіп, бой түзеді. Күннен күнге қарыштап, алға басқан жас мемлекетпен жарыса өсіп келеді. Болашақтың жоспарын да жасап, бағындырар биіктеріне ұмтылуда. Өздеріне жүктелген жауапкершілік пен мойындарындағы міндеттің салмағын да, сырын да жақсы түсінеді. Ел сенімін ақтап, парызына адал болуға талпынады. Шатаққа бастаған бірі
тәуелсіз елдің өнерлі өрені болып өссе, енді бірі спортта оза шауып, бас бәйгені қолдан бермеуге барын салуда. Тағы бірі білім көкжиегінде самғап ұшып, ғылымға да көңіл бөлуде. Міне, егемен елімізде болашақтың кілтін қолына ұстап, елдің ертеңін бүгін ойлаған осындай ойлы ұрпақтың тәрбиеленуі көңіл қуантады. Өркендеп келе жатқан мемлекеттің мерейін көтеріп, байрағын желбіретер тәуелсіз Қазақстанның көз қуантарлық құрдастары тұрғанда, еліміз мәңгі жасай бермек. Түрлетіңіз бағдарламасын одан әрі жалғастырамыз. Тәуелсіздіктің құрдастары екендіктеріңізді мақтаныштасыңдар ма? Әрине. Шынымен де бала кезімізден бері, жалпы 91 жылы дүниеге келгеніміздің өзі үлкен бір белгі ретінде қабылданған, халықта да, жанұямызда да, өйткені жаңа мемлекет деп айтуға да болады. Жаңа бір тарихтың парақшасында бізде сол куәгерлер ретінде өмірдегі ең алғашқы қадамдарымызды бастағанбыз. Сондықтан әрине сеземіз, түрлі-түрлі шаралар болсын мектептегі, балабақшадағы үлкен-үлкен сол тәуелсіздік күніне арналған концерттер болсын, міндетті түрде бізді осы шақырып, кішкентай кезімізде тақпа оқитынбыз, өлең оқитынбыз дегенде, сондықтан біз бөлектеніп жүргенбіз әрқашанда. Өйткені мүмкін бізге қарап бір теңеу пайда болған шығар жас мемлекет ретінде, осы жастар, жалпы болашақ жастардың қолында дегенде, сондай бір үлкен-үлкен ұғымдарды бізге құлағымызға құйып дегенде сөйтіп өскенбіз. Қандай керемет. Тәуелсіз елде өмір сүргеніміз, тәуелсіз елде өскеніміз әрине мен үшін биік мақтаныш, мәртебе. Ал құрметті қонақтар, бүгінгі күні тәуелсіздіктің құрдастарын арнайы не үшін шақырдық деп ойлайсыңдар? Мына жетістікке жетіп жүрсіңдер өз салаларыңда. Рахмет. Енді қаншалықты биікке жеттік, жетістікке жеттік деп өздеріңді бағалайсыңдар? Енді 28 жыл ол бір жағынан аса көп болмаса да ол да аз емес. Яғни мен мысалы өзімнің шығармашылығымды осы жеке әнші ретінде 7 жыл болды бастағаныма. Бірақ дегенмен біраз енді шараларға қатысып, атақ алып дегендей, сондай кішігірім бір жеңістеріміз бар. Қандай атағыңыз бар? Дарын жастар мемлекет сыйлығының иегерімін. Онымен қатар көптеген жүлде премиялардың жеңімпазымын. Оның барын атауға енді қажет жоқ сияқты. Бірақ бірнеше жеңістеріміз бар. Сондықтан енді менің ойымша біздің ең бастапқы биіктеріміз, шыңдарымыз алда сияқты. Өйткені жастар дейді бізді. Дегенмен ондай қатты кішкентай бала емессізді, сондықтан өте қызық кезеңде болған сияқтымыз біз, менің ойымша. Қазір енді Али, өзіңіз немен айналысып жүрсіз? Жалпы енді әрине, ең бірінші орында менің музыкам, шығармашылығым, яғни мен музыкант болған соң, жақында ғана магистратураны бітірдім, өнертану жағынан. Онымен қатар бұйырса жоспарда докторантураға түсу бар. Онымен қатар сол гастрольдік сапар, кей кездерде жүргізуші ретінде де жұмыс істейміз, кей кездерде актер жолына да түсеміз дегенде, сол барлығын біріктіріп, жалпы өнер әлемінде қалықтап жүрміз. Енді мынандай мақтаныш болатын шығар сіздерде, біз енді тәуелсіздікті алған жылы дүниеге келдік деген мақтанышпен бірге жауапкершілік те бола ма сіздерде? Менің ойымша бұл үлкен жауапкершілік, өйткені біз жаңа ғасырға кіріп келдік. Мен өзім кәсіпкермін, кәсібімді бастадым 4 жыл бұрын. Қазіргі таңда мен өзім Шымкентте туылып өскем. Біздің кофеханаларымыз бүкіл Қазақстанда бар. Біз экономиканың дамуына үлкен үлес қосып келе жатырмыз. Былтыр елбасының алдында сөз сөйлегенде біз үшін тәуелсіздіктің құрдасы болу үлкен мәртебе деп айттым. Экономикамыздың дамуына да біз де өз үлесімізді қосып сол келе жатырмыз. Жақсы, Аят, енді сен өзің Қазақстанда туған азаматсың. Осы қазақ еліне деген өзіңнің міндетің, абыройың қандай деп ойлайсың? Алдыңға қоятын мақсаттарың осы елдің өсіп өнуіне? Енді біздің алдымызға қойған мақсаттарымыз әрине шетелге экспортқа шығу, қаржыны мына біздің елімізге алып келу, сол біздің мақсат. Импорт емес, экспортты дамыту біздің міндетіміз. Сол менің ойымша үлкен үлес болады біздің елімізге. Демек, сен кофеден басқа да тірліктермен айналысасың ғой? Қазіргі таңда тек кофе. Кофе саласында. Сәлем кофе деген, Сәлем кофе.
Бізде екі бренд бар, Салем кофе, Global кофе. Сол Global-ды біз енді әлемнің нарығына шығару мақсатымыз бар. Басқа елдерде кофеханаларда ашатын мақсатымыз бар. Мысалы, мені Евразиялық одақта Ресейге шығуымыз оңай, Қырғызстанға шығуымыз оңай болады. Одан кейін басқа елдерге дамуымыз, Құдай қаласа. Енді аятпен жақынырақ танысу үшін мониторға назар аударайықшы. Рахмет. Аят, енді тәуелсіздік кәсіпкер ретінде саған қандай мүмкіндіктер берді? Біз нарықтық экономикаға кірдік. Ол ең маңызды. Совет одағында ондай мүмкіншіліктер болмаған. Сол үшін біз кәсіпті бастауға, қазір кәсіпті бастауға жастарға өте көп мүмкіншіліктер бар. Льготтық кредиттер де бар. Сол үшін сондай мүмкіншіліктер көп қазір. Ол бәрі тәуелсіздіктің арқасында. Аят, енді өзің жайында толығырақ айтып өтсең, 28 жасыңда осындай компанияға қол жеткізу деген, ол да бір тәуелсіздіктің бір саған деген бір енді көмегі ма ол, қалай енді? Әрине көмегі. Басқа елдерге қарағанда біздің елде бизнеске барлық мүмкіндіктер жаратылған қазіргі таңда. Мен мысалы өзім шетелде оқып келдім, Литвада, Клайпеда қаласында оқыдым. Бизнесті үйрендік ол жерде, көп ел араладым, ол жерлерді көрдік, ол жерде қалай бизнес дамытқанын көрдік. Қазіргі таңда біздің елде бизнеске барлық мүмкіншіліктер бар деп айталам, салыстырғанда, басқа елдермен салыстырғанда. Аят, біздің елімізде кәсіппен айналысам дегендерге бүкіл мүмкіндіктер жасалған. Алайда кем тұстары да бар, тосқауылдар да бар, сол жөнінде жас кәсіпкер ретінде өз ойыңды білгіміз келіп тұр. Әрине, әр салада, әр бір кәсіпте өзінің қиыншылықтары бар. Біз осы бизнесті бастатқан кезде, бізде ең маңызды сұрақ, маңызды проблема деп айтады ғой, сол бізде қаржы болған басында. Біз ол кезде кредитті 14%-мен алғанбыз. Қазіргі таңда 6%-тық кредиттер бар, несиелер бар, 6%-дық. Енді бүгін жас кәсіпкерлерге енді осы конкуренция дейді ғой, сол ең үлкен қиыншылық болып келетін шығар деп ойлаймын мен қазір. Өйткені мысалы біз мына кофеханаларды дамытқан соң, жиеміз көп болған соң, бұл салаға кіру де қазір қиын болып қалған жаңа бастаушыларға. Бәсеке болған жақсы емес пе? Бәсеке болған әрине жақсы, ол әр бизнестің дамуына үлкен үлес қосады. Бірақ енді ол да қиыншылық қой енді. Басқа компаниялармен, үлкен компаниялармен бәсекелесу, менің ойымша ол да қиын жағдай деп ойлаймын. Әлі, енді сен өзің тәуелсіздіктің төл құрдасысың. Саған тәуелсіздік не берді? Осындай Әли Оқапов деп қазір біраз біздің қазақтың қыз жігіттері, менің мамам да таниды. Рахмет. Не берді дегенде, енді тәуелсіздік дегеніміз не? Мен үшін ол бірінші орында ол еркіндік деген сөз ғой. Еркіндік дегеніміз ол біздің қанымызда бар нәрсе. Өйткені біз көшпенділер болған соң, біз өз-өзімізге жауап беріп, қайда қаласақ та сол жаққа барып дегендей, өз өмірімізді өзіміз қалыптастырып сүргіміз келеді негізі. Сол қанда бар нәрсе ғой. Сондықтан тәуелсіздігіміз ол міндетті түрде бізге өте қажет нәрсе болған соң, әрине мен сол тәуелсіздіктің қарсаңында дүниеге келген соң, жалпы өнерлі отбасында дүниеге келген соң, сол еркіндік, шығармашылық ол менің өмірім деп айтуға да болады. Сондықтан бәлкім шынымен де осындай бір жетістіктің өзі тәуелсіздіксіз мүмкін емес еді деп ойлаймын. Өйткені кім біледі, басқа әлемде, басқа елде, басқа қалада немесе басқа бір өмірде мүмкін осындай болмас еді деп ойлаймын. Өйткені енді 90 жылдардың басында өздеріңіз білесіздер, енді оңай емес уақыт болды, заман болды. Көрдік, кішкене. Сіздер білесіздер, біз естідік дегендей. Бірақ менің ата-анам, менің анам ешқашанда сол қиыншылықтарды маған көрсетпеген. Өйткені жауапкершілік жайында немесе басқа бір
себептерге байланысты балаларымыз көрмесін деп барлық жағдайды бізге жасады. Оның мен жасыратын ештеңесі жоқ. Бірақ біз сахна сыртында гастрольде жолда өскен болған соң әрине бүкіл елді көріп шықтық. Қазірдің өзінде де гастроль сапарларының арқасында бүкіл қалаларда қалай халық тұрады, қандай жағдайда, не болып жатқан барлығында көріп тұрамыз. Өйткені ол біздің жұмысымыз. Және де кей кездерде бір жақында ғана барған қалаға қайта оралсаң, оны танымай қалатынын да болады. Өйткені қатты дамып жатыр, құрылыс жағынан да, экономика жағынан да, осы Аят бауырымыз айналысқан бизнес жағынан да, мысалы ол да біздің экономикамызға үшін ең маңызды деп ойлаймын, кіші және де орта бизнес. Соның барын көре-көре әрине қуанасың. Өйткені 28 жылдың ішінде осындай бір дамыған және де шынымен де халық үшін жасалған нәрселерді көрген соң әрине қуанасың. Әлі көптеген өнер адамдары өзіміздің алып жүрген өнермен қатар кәсіпкерлікті қатар алып жүр. Иә. Өзіңнің кәсібің бар ма? Жоқ, менің әзірше кәсібім жоқ. Өйткені менің алған білімім де, ортам да, жанұям да, өмірім де бәрі өнер. Сондықтан басқа бір кәсіппен айналысу үшін енді Аят дәлелдейтін шығар. Сен сол кәсіптің барлық қырсырын білу керексің. Бастай салу ол оңай, оған әрине қаржы керек, қаржың болмасаң несие аласың дегендей, жоспар керек, бизнес жоспар дегендей. Бірақ жарты жыл өткен соң қиыншылықтар басталады, түрлі-түрлі сұрақтар басталады, және де сен сол сұрақтарға араласып ештеңені түсінбесең, сенің кәсібің жабылып қалуы әбден мүмкін. Сондықтан әзірше мен дайын емес сияқтымын бір басқа бір жекеменшік кәсіпті ашуға, бірақ ойда бар, өйткені бізде бұйырса жанұялы боламыз, бізде мүмкін кім білет өмір бойы сахнада жүрмейтін шығармыз. Сондықтан ол қызық нәрсе, әзірше бейтаныс әлем, бірақ оғанда қадам басамыз деген үміттемін. Енді Али, сенің биле бейнеклипің біраз көрермендердің көңілінен шықты. Рахмет. Негізінде өте жақсы түсірілген бейнеклип. Қанша бейнеклипің бар алда түсірілейін деп жатыр ма тағы да? Шамасымен 15-16 сияқты. Аз емес. Жалпы бейнебаяндар түсіруді өте жақсы көремін. Ол мен үшін бір бөлек туынды, бөлек бір әлем. Өйткені сол бейнебаяндардың арқасында кино және музыка әлемін біріктіруге болады. Әрқашанда бір ерекше, бір ешкімге ұқсамас, немесе бір таңғалдыратындай бір мақсат қоямын өзіме бейнебаянның арқасында. Келешекте енді жақында ғана осыдан 2-3 ай бұрын Нұржан Керменбаев бауырымызбен екеуміз дуэт ретінде бейнебаян түсіргенбіз. Енді келесі дуэт бұйырса менің туған інім Мәди Рымбаевпен болады. Ән жазылып қойды. Әзірше білмедік нақты қашан түсіретінімізді, бірақ бәлкім шынымен де осы жылдың немесе келесі жылдың басында дегенде сондай бір жоспарларымыз бар. Одан кейін режиссер болып жүрсіз, иә, қазір бейнебаяндарға. Былай білімің бар ма режиссер ретінде? Анаңызға клип түсірдіңіз. Иә, ондай да бар. Енді мен жалғыз өзім режиссер болып көрген жоқпын. Маған әрине қасымда кәсіби режиссер қажет, өйткені техникалық тұрғыда көптеген сұрақтарды мен оқымаған соң, білмеген соң сондай жауапкершілікті өз өзіме ала алмаймын. Өйткені ертең бір дұрыс емес дүние шықса, көрерменге ұнамаса, жауапкершілік бізде. Бірақ сол кәсіби режиссерлармен бірге бірігіп, иә, анамызға да түсіргенбіз. Өзімнің барлық бейнебаяндарымның идеясының авторы, немесе сценарий жағынан кей кездерде тіпті операторлардың жұмыстарына кіріп кетеміз дегенде, ол мен үшін қызық. Және де шынымды айтайын, анам соны қалаған, негізі режиссерлық бір білім алып алсаң дегенде, оқып алсаң дегенде. Бірақ қазіргі таңда өкінішке орай жұмыспен сол оқуды біріктіру мен үшін мүмкін емес уақыт жағынан, бәлкім келешекте шығар. Өйткені қазір өздеріңіз білесіздер, енді әртістердің өмірі сол, бүгін осында, ертең анда дегенде. Ал оқысаң енді дұрыстап оқығаның жөнді менің үшін. Әли, сенің репертуарыңдағы әндердің ішінден рухты әндер де бар. Соның бірі «Алға». Соның үзіндісін монитордан тамашалап көрейікші. Жақсы ән негізі, иә? Рахмет. Әли, енді патриоттық әндерге қаншалықты көңіл бөлесің? Мысалы, мынау түсірілгеніне біраз жыл болды. Дегенмен де әлі сұраныста қаншама жастардың рухын оятып жүр. Тағы да осындай клиптер түсіретін ойыңда бар ма? Иә, енді осы «Алға» бейнебаянының шыққанына 5 жыл өтіп кетіпті. Болыпты.
ол да мен үшін бір үлкен бір өмірдің деген бір өтіп жатқаны ма? Өтіп жатқанның мысалға бір таңғалдыратын нәрсесі. Өйткені кеше ғана түсіргенде болдық, Талдықорған қаласында түсіргенбіз, яғни шынайы әскери базасында. Неге әскери десеңіздер, енді мен үшін ол сол патриотикалық сезімге ең жақын салаларының бірі. Өйткені киімнің өзінде де сенің жалауың бар, мысалға сен міндетті түрде сол өз еліңді, өз жеріңді қорғауға мысалға жұмыс істейсің. Сондықтан неге түсірмеске дегенде, екіншіден менің ең сүйікті әншілерімнің бірі ол Майкл Джексон. Және де Майкл Джексон сол милитариялық бағытқа өте жақын болған, өзі киім үлгісі де көптеген осындай гусарлар киетін киімдері болған. Сондықтан әннің өзі де сол Джексонға кішкене ұқсасын деп әдейі жазғанмын. Онымен қатар Ерболат Құдайберген бар. Біздің мен сүйікті әншілерінің бірі. Мен сол мектеп кезінде, сол Ерболаттың жарқ етіп шыққан кезінде мен қазақтың болсын, біздің жігіттер болсын, сол әнді мен даңғырлатып мәшіненің ішінде әлі күнге шейін қосып қоямын. Өзім шабыттанам, өзім шынымен де бір рух жинаймын, өйткені тәуелсіздікте туғанмын ғой деп па? Дегенде, иә. Төбелескім келеді сол әндерді естігенде. Ол оның бәрі қалжың әнді. Бірақ патриотикалық әндер керек, өйткені біз халықтың назарында жүрген соң, біздің жанкүйерлеріміз бізбен қатарлас болса, оларға осы тәуелсіздіктің не екендігін, не қандай белгі екендігін, жалпы елімізге деген бір жылы ыстық сезімдерді ояту үшін қажет нәрсе. Өйткені біздің жауапкершілігіміз әртіс ретінде, ол біздің тіпті парызымыз деп өзім есептеймін, жақсы нәрселерді көрсету, үйрету дегендей. Сондықтан осы алға әні шынымен де менің бір ерекше әндерінің бірі. Өйткені кегіздерде сол мемлекеттік шаралар болсын, кегіздерде спорттық шаралар болсын, кегіздерде менсіз ақты сол жақында ғана маған мен дос балам видео жіберген, мысалға әлеуметтік желі арқылы хоккей ойындарының басында мысалы сол әнді қойып қояды екен. Мүмкін шынымен де сол рухты оятатын шығар. Менің ойымша ол мен үшін үлкен мақтаныш, менің әнім менсіз ақты шырқалатыны. Сондықтан патриотикалық әндерге ерекше мән беремін. Алға мен тек қана шектелген жоқпыз, сонымен қатар тағы 2-3 әнім бар. Соған бәлкім мүмкін келесі жыл, немесе тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай ма, міндетті түрде бір жаңа, мүмкін сол алға бейнебаянның жалғасы ретінде, немесе басқа бір қырынан сырынан көрсеткім келеді. Өйткені керек нәрсе ол. Жай ғана махаббат жайлы, немесе бір көңіл күй туралы ән айта беру ол бір бөлек, ал еліңе арнау деген ол бір бөлек. Әрине. Енді сұхбат осы тұста үзе тұруға тура келеді, себебі Әлиден қонақ кәде сұрайық. Өз репертуарыңнан қандай ән орындайсың? Бала кезімнен бері сүйіп тыңдап өскен әнім. Өйткені тәуелсіздік болған соң, осындай бағдарлама болған соң, неге сол тарихымызға дегендей бір көз жүгіртпеске. Сондықтан ескі әндерінің бірі, бірақ жаңа бір көзқараспен, жаңа бір өңдеумен, тек сіздер үшін және қымбатты көрермен үшін Бейбіт Оралұлының әні «Боз жорға». Мінген аттым боз жорға, сен дегенде сөз бар ма, боз жорға. Әнде сұлу созғанда бос жорға. Өмір бардым бақыт жолдан жорғала, ша жорға жүйрік жорғала. Өмір бардым бақыт жолдан жорғала, ша жорға жүйрік жорғала. Жүрегімде үлкен жүйрік сен ғана. Жорға, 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 жорғалаша жорға. Өмір бәйген бос жорға, сенен жүйрік озған ба, бос жорға. Бос жорға, сенен жүйрік біреу озған ба. Айналайым бос
бошорға, сен дегенде сөз бар ма, бошорға, бошорға, сен дегенде сөз бар ма. Ашық жайғау өз таласы, жүрегімдің бошорғасы сен ғана. Құшақ жайған өз даласы, жүрегіңнің бос жорғасы сен ғана. Қат жүрек басылар ма сонда да. Жорға, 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 балаша жорға, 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 жорғала. Жорғала, жорғала, жорға, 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 балаша жорға, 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 жорғала. Рахмет, керемет әншашу болды. Ал енді Аят, өзіңге сұрақ қойық. Осыдан бір жыл бұрын өз саласында үздік болып жүрген жастардың санатынан көріндің. Енді қоғамдық істерге қаншалықты белсене кірісіп, атсалысып жүрсің? Былтыр Нұр Отан партиясының мүшесі болдым мен. Сол партияның іс-шараларына қатысып жүрем. Мына кәсіпкерлік жағынан жас кәсіпкерлерге тренингтер өткіземіз. Кәсіпкерлерге мынау конкурс дейді ғой, сонда конкурстар өткізіп тұрамыз. Сол бәрі партияның іс-шаралары, сондай қоғамдық жұмыстарға араласып жүремін. Шет мемлекетте оқыпсың, е? Қай мемлекетте, айтып өтсеңіз? Литва мемлекетінде оқыдым, Клайпеда қаласында, теңіздің дәл жағасында. Бағана Әли айтты ғой, Ерболат Құдайбергеннің өлеңін тыңдаймын деп машинада. Бірет бізде мынандай болған, Литва негізі баскетболмен әлемге әйгілі. Қазақстаннан біздің команда кепті. Сонымен диджейдің қасына барып, Ерболаттың өлеңін қойшы перерифті деп айтқан едім. Сонды қойса, біздің жігіттер өлеңді кім қойды деп іздеуді бастады. Сонымен қастарына барсам, Барыс деген команда екен, Атыраудан келген. Сонымен сөйтіп қуантып қойдық, балдарды духын көтеріп. Аят, бүгінгі таңда қанша адам жұмыспен қамтып отырсың? Кімдер жұмыспен, жастар ма, үлкендер де бар ма ішінде? Жастар, көбесе енді жастар ғой бізде. 150-ден аса адам бүкіл Қазақстанда жұмыспен қамтамасыз етіп отырмыз қазір. Бас компаниямыз Шымкентте, бас қалаларда бармыз, Астана қаласында, Қарағанды қалаларында, осы Алматыда да бармыз біз. Атырау, бүкіл Қазақстанда бармыз ғой, қазірде жақында Тараз қаласында аштық. Енді Құдай қаласа Қызылордаға барамыз, ол жерде де кафенелер ашамыз. Қалай келді ол идея? Негізі маған қызық болып тұр, қолдарынан келмейтін жоқ, иә? Ол да енді сол шетелде жүргенде мына сабақ оққанда үй жұмысын береді ғой. Сонда кофеханаларға барып, сол жерде сабақ оқып, интернет бар бір кофе аламыз. Ол кезде біздің теңгеге аударғанда бір 600 теңге бір кофе алып, 3-4 сағат отырып сол жерде сабақ оқитын едік. Ол жерде Group Projects деген нәрселер бар, солармен кофеханада жиналатын едік. Сонымен бір кезде ойланып қалдым, осы бізге де осындай кофеханалар ашу керек негіз біздің қалада деп. Сол жерден басталып, кейін осы біздің қалаға келгендер, көргендер, бізде осы сияқты кафені ашсақ деп келетіндер болды. Сонымен хорошо, онда бізден франшиза алыңыздар деп біз сондай ұсыныс жасадық.
Соған көп адам қызықты, сөйтіп басқаларда франшиза жолымен дамытып келе жатырмыз қазір. Аят кітабы оқисың ба? Қазір қандай кітап оқып жүрсің оқысың? Қазір мына IKEA-ның негізін қалаушысы Ингвар Кампрат деген кәсіпкердің кітабы «Есть идея» деген кітап, «Идея бар» деген кітапты. Сол кітапты оқып келе жатырмын қазір. Өте мықты, андай өмір баяны жөнінде айтқан, қалай кәсібін бастаған жөнінде жазып өткен сол кітапта. Аят, осы кәсіпкердің артықшылығы мен кемшілігін тізбектеп айта аласың ба? Енді кемшілігі жөнінде айтып өтетін болсақ, ол көп уақыт кетеді. Бізде мынандай бір 8 сағаттық жұмыс жоқ. Біз таңғы сағат 6-тан бастап түнгі сағат 12-1-ге дейін жүре береміз. Сол үшін отбасыға да көңіл бөлуге де онша уақыт болмайды. Мен үшін ол ең осы үлкен кемшілігі деп ойлаймын. Өйткені отбасым бар, бала-шағам бар. 24 сағат жұмыс істеу керек кейде. Кейде бір апталап үйде болмаймын. Сол енді кемшілігі. Енді артықшылығы ешқандай мына бұл шексіз жұмыс қой. Басқа елдерге де дамуға болады, біздің мына еліміздің атағын шығаруға болады, бүкіл әлемге де біздің қазір мына істеп келе жатқан кәсібімізбен. Сол артықшылығы деп ойлаймын. Енді Аят, өзіміздің замандастарға, жаңадан бастап жүргендерге қандай кеңес берер едің? Кәсіпкер ретінде. Кәсіпкер ретінде. Қандай кәсіппен айналыссын деп? Қандай кәсіппен? Ұсыныс жасар едім. Енді қазір әртүрлі ниша дейді ғой, әртүрлі салаларда өзім көрсетіп. Бізде не жетіспейді қазір осы кәсіп саласында? Бізде қай саласы кем деп ойлайсың? Бізде енді мынау мысалы, мына қазір бізде шетелден келіп ашып жатқан компаниялар бар ғой, солармен бәсекелесіп сондай жұмыстарды бастап біздің мына қазақстандық өнімді дамуына үлес қосу керек әр қазақтың жігіті. Және де енді барлық мына жастарды осы кәсіппен айналысуға шақырамын мен негізінде, өйткені біздің экономиканың дамуына үлкен үлес ол. Біздің елбасы айтып өткендей, кіші орта бизнестің дамуы біздің экономикамыздың тұрақтылығына үлкен үлес қосады деп айтып өткен. Енді Аят, естуімізше тренингтер мен семинарлар жүргізеді екенсің. Қандай бағытта жүргізесің? Келетін адамдар бар ма? Иә, өте көп жастар бизнеске қазір қатты қызығып жүр. Мен өткізетін тренингтер даму жөнінде, бизнесті дамыту жөнінде және де менеджмент жөнінде. Қалай қазіргі таңда компанияларда қандай менеджмент қолдану керек екен, қалай мысалы бір кәсіп ашып, бізде енді көп жастар бір кәсіп ашады да сол кәсібіне қарап отырады, оны дамытпайды. Негізі оны дамыту керек, басқа қалаларға шығу керек, басқа елдерге шығу керек. Мен сол жөнінде жастар жинап, сондай тақырыпқа тренингтер өткіземін. Әли, енді кезінде өзің продюсерлікпен де айналыстың. Қазіргі таңда тастап кеттің бе, әлде болашақтың еншісіне қойып қойдың ба? Түсіндім. Мен жалпы продюсерлікпен айналысқан жоқ, мен музыкалық продюсер ретінде жұмыс істегем. Яғни музыкалық продюсер дегеніміз тек қана сол әнге, әуенге жауапты адам. Ән жазу, ән табу, оны өңдеу, сонан кейін дауысын жазу, сонан кейін барлығында реттеу, және де кей кездерде тіпті пиармен де айналысасың. Негізгі продюсер болып көрген жоқпын, өйткені менің ойымша, жалпы жеке ойым, сен продюсер болғың келсе, сен әншілікті қою керексің деген ойым бар. Өйткені біріншіден уақыт жағынан да, екінші жағынан кей кездерде бір шынымен де жақсы мүмкіншіліктер ашылса, демеу болсын, немесе жарнама болсын, немесе жақсы тіпті ән болсын, сен оны өзіңе емес, бүкіл сол жобаңа арнау керексің деп ойлаймын. Ал мен өзім әнші болған соң, мүмкін сол продюсерлікке дұрыс мән бермей, немесе көңіл аудармай, немесе уақыт жаратпауымды мүмкін. Сондықтан әзірше продюсер болуға дайын емеспін. Бірақ музыкалық продюсер ретінде мен түрлі-түрлі жобаларды жұмыс істегем. Анамның 4 жеке концерттерін өткіздік. Бір концерті мен үшін өте ерекше болды, өйткені біз менің анам ылғида жанды дауыстағаны тек қана үлкен оркестрмен ғана береді ғой концерттерді. Бірақ біз тағы да бір қиыншылықты өз өзімізге алып алдық, ол тікелей эфир. Шынымды айтайын, шашым ағара жаздады, бірақ барлығында үлгердік, кішкене тездетіп дегендей. Сондай бір түрлі-түрлі жұмыстармен айналсам, болашақта бәлкім сол телевизия саласында музыкалық продюсер ретінде жұмыс істегім келеді. Әли, енді музыкалық продюсер ретінде қай әншімен жұмыс істедің, қай әнші танылды, қай әншімен жұмыс істейін деп жатырсың, енді айтып өтсең соны. Енді мен
әнші ретінде Роза Мұхатаева, Индира Еділбаева деген жас әнші қыздарымызбен жұмыс істеген. Индира жақсы танылды. Иә, онымен қатар әншіге емес, жалпы жоба үшін арнайы әндер жазған. Мысалға, жақында ғана телевизия саласында үлкен бір кеш өткізілді, және де сол ең соңында жаңа бір ән керек болды. Жаздым, әнім анам орындап берді, онымен қатар саундтректерді жазып жүрмін. Яғни... Қай киноға саундтрек жазды? Ең бірінші менің саундтрегім ол «Вузеры» атты тележобасы үшін жазғамын бірінші сезонына, осыдан 7 жыл бұрын. Онымен қатар екінші сезонына да жазғамын, онымен қатар «Охота за призраком» деген үлкен толық метражды кино болған, оған да жазғамын. Жақын арада «Арман жолында» деген телехикая үшін әнімді ұсынамын халыққа, бұйырса сол саундтрек болады. Онымен қатар келесі жылға бір үлкен толық метражды киноға ұсыныс бар. Әзірше мен ойланып жатырмын, өйткені өте күрделі психологиялық драма болған соң, ол кішкене менен бір алыстау бағыт болған соң, мен әзірше білмеймін. Әлиен, саған сенің анаңнан асқан сыншы жоқ, ақылшы жоқ, тұра ма? Енді ол кісі құсап музыканы, әнді білетін қазір жандар кем деген. Дегенмен де ән жазасың. Сол кезде сол кісінің алдына апарып көрсетуге батылын қайтып шыдайды? Қалай ақылдасасың, қалай көрсетесің? Мен жалпы шынымды айтайын, ол жағынан алдын ала көрсетпейім, ақылдаспайым. Анам кейде маған керісінше ренжит. Неге? Осы халықтан кейін мен ең соңғы болып сенің жаңа бейнебаяныңды көремін, немесе жаңа әніңді естейім дегенде неге маған көрсетпейсің деп. Енді шыны керек, қазір біз мысалға бірге тұрмаймыз. Сондықтан күнде көрісіп бір әр қадамды ақылдасуға мүмкіншілік жоқ. Екіншіден, менің ойымша ол дұрыс емес сияқты. Әр қадамды анаңмен ақылдасып жүрсең, ол да бір өзіңнің тәуелсіздігіне, немесе өзіңнің бір қателіктеріңе мүмкіншілік бермейді. Қателік деген ол да тәжірибе ғой. Сондықтан ол жағынан анам керісінше маған ренжиді, неге менімен ақылдаспайсың деп. Бірақ үлкен жобалардың қарсаңында, үлкен бір қадамдардың қарсаңында әрине бірге ақылдасамыз. Әли, сен енді үйленбей жатып бөлек отау құрдың, қазір бөлек тұрасың анаңнан. Қиын емес пе? Дегенмен бойдақтық ол басқа, сені күтіп баптайтын адам керек, тамағың дайын тұру керек, киімің үтіктеулі болу керек. Сахналық киімдерің ол болса өте көп сенің, мысалы, соң бәрін кім реттеп отырады? Өзім әзірше. Қиын емес пе? Қалай өзің? Қиын болғанда өзім күтпеппін осыншама қиын екендігін. Өйткені сен осы ата-анаңмен бірге тұрғанда оның бәрін түсінбейсің ғой. Тамақ өзімен өзі дайындалып қалғандай болады. Ал бөлек шыққандан кейін енді түсіне білдім. Бірақ ақырындап үйреніп жүрміз енді. Жоқ, Әли, көрермендерде түсінсінші, себебі не бөлек тұруыңнан? Себеп осындай болды. Жалпы мен өзім қарсы болған жоқпын осы анаммен, Мәдимен бірге тұруымызға. Ол анамның шешімі болған. Біз енді бөлек тұрайық, сен бөлек тұр, сен жасыңда келді дегенде, бәлкім сол отау құруға да бір... Себеп шығар, анамен қаршығар еді. Бөлек тұрса, бәлкім келінде тезірек алып келеді. Бірақ ол анамның шешімі, менің үйдің үлкені болған соң, ол енді біздің дәстүріміз жайында да сол бола беретін нәрсе ғой, мысалы үлкен кетеді, кішісі қалады дегенде. Жоқ, астары түсінікті ғой, нағы бәрекет жасамайсың. Өзіңнің досың Нұржан тыңдарманның арасынан өзін сүйіктісін таңдады, жарын таңдады. Солай емес пе? Сағанда ғашық қаншама қазақтың қыздары бар. Енді талабыңды қойып, кастинг жасап, анаңа келін алып келмейсің. Кастингтің қажеті жоқ. Менің ойымша қазіргі заманда мен үшін бір қиыншылық бар. Кейбіреулерге Әли Оқапов керек, кейбіреулерге Оқапов Әли керек, мысалы. Ол екі бөлек адам. Сондықтан сол Оқапов Әли керек жанды табу мен үшін ең маңызды. Өйткені әншілік ол бір бөлек. Әншімен отбасы болу ол оңай емес жағдай. Көптеген нәрселерді түсіне білу керек. Оның арасында уақыт бар, гастрольдік сапар бар, қызғанушылық бар, жасыратын ештеңе жоқ. Соның бәрін түсіне білетін, және де әрқашанда кез келген жағдайда саған тірек бола алатын, сені қолдайтын, және де сенің жұмысыңды шынымен де бағалайтын жан табу оңай емес. Өйткені барлығы ойлайды, әртістердің өмірі әп-әдемі, қып-қызық деп. Бірақ олай емес екендігін түсіндіре біле, жалпы сондай жан табу қиын. Енді Әли, сенен тағы да қонақ кәде болсын, тағы да бір жақсы әніңді орындасаң. Қазір үшін менде махаббат жайлы әндер көп болғанмен, мен үшін ең әдемі әндер ол бұрынғы әндер, махаббат жайлы. Сондықтан сол бұрынғы әндерінің бірі Сейдулла Байтерековтің әні «Ақ тілек», тек сіздер үшін. Рахмет.
өмірлердіңіз. Жан екеуміз бар әлемде, ешкім сарын білмейді мұның әлі. Таңғаламын келбетіңе, қараймын да ғарыштағы сәулелерден жаралдың ба. Сүйем сені, сүйем сені, сүйем сені. Оттай ыстық жүрегіммен аралдыңда. Ғашық жардың аяулы ақ тілегі, аялаған арманның тәттілебі. Жалғыз сенің айнымас махаббатың, тебіренті толқытты қатты мені. Таңғаламын келбетіңе, қараймын да ғарыштағы сәулелерді. Жаралдың ба, сүйем сені, сүйем сені, сүйем сені. Оттай ыстық жүрегімде. Ыстық жүрегіммен аралдыңда. Сүйем сені, сүйем сені. Сүйем сені, сүйем сені. Сүйем сені, сүйем сені. Yeah, yeah, yeah.
бердіңіз. Рахмет, керемет әсем әнге сусындап қалдық. Ал енді аят өзіңе келейік. Саған бес мейірімді іс жаса десе, сондай нәрсе бұйырса, не жасар едің? Бес мейірімді іс болатын болса, бірінші орында мешіт соғар едім. Жақсы. Екінші орында мынау аурухана соғуға көмектесетін едім, соны мынау заманауи техникалармен қамтамасыз етуге. Ол тегін бола ма әлде ақылы бола ма? Енді Құдай қаласа біз мынау үлкен компания болайын деп жатырмыз ғой, ол бәрі тегін болады. Сол біздің компаниядан керемет андай спонсорлық көмек ретінде болады Құдай қаласа. Және де үшіншісі енді мынау біздің партия жағынан мынау мүгедектерге қалаларда жағдай жасауға Құдай қаласа көмектесемін деген ойдамын. Сол негізі үш жоспарым бар менде, бес емес. Қандай қайырымдылық істермен айналысып тұрасыз? Кімдерге көмектесесіз? Қазір енді бізде андай үлкен проекттерде емес, осы қаламызда өтетін кішігірім концерт болсын, басқа сондай қоғамдық іс-шаралар болатын болса, сол жерде біз сондай іс-шараларға біз көмек береміз қаламызда. Құпия болмаса, алдағы жоспарларыңмен бөліссең? Құпия емес, бағана айтып өткендей, бірінші орында бізде қазір көршіміз Қырғызстанға шығу, біздің кафенелармен, одан кейін Ресейге шығу. Осы жерге келер алдын біз Ақтөбемен келісім шартқа отырдық, ол жерде бес кофехана ашатын болдық қазіргі таңда. Сол үшін біз солтүстікке дамып келе жатырмыз. Ары қарай сол екі елмен жұмыс істесек, кейін қасымызда Өзбекстан бар, басқа елдерде бар, сол жерлерден бастайтын ойымыз бар. Сол біздің алдағы жоспарымыз, экспорт, соған үлкен үміттеніп отырмыз. Кәсіпкерлікпен айналысып жүрсің, болашақта билікке қарай ұмтылғың келе ме? Енді билікке қарай ұмтылғанда билік үшін емес, егер сондай менен бір халыққа көмегім тиетін болатын болса ғана, сондай жағдайда ғана, егер халық үшін баратын болсам, тек сондай жағдайда ғана. Енді саған бағанан бері кәсіп жайлы сұрақ қойып жатырмыз, кәсібің жайлы, отбасыңды сұрамаппыз. Үйленгем. Сақинасыз. Үйленгем, екі балам бар. Құдайға шүкір. Сол оқуды бітіріп, келіп, осы жерде үйленіп, кейін Польшаға барып, сол жерде біраз жұмыс істегем. Бір басқа да бір бағытта оқығым келе ма, бір қандай да бір бар ма, бір өзің то осындай нәрсені оқығым келеді деген? Жас кезімде енді дипломат болғым келген, мен сол халықаралық қарым-қатынас деген факультетінде оқимын деп ойлағам. Бірақ бизнесті оқыдым, сол бизнес администрейшн деген саласын. Рахмет, енді осы кәсіп саласында өзің үлгі тұтатын тұлғалар бар ма, әлемдік деңгейде болсын өз елімізде? Әрине, үлгі тұтатын тұлғалар бар. Ол қазіргі әлемге әйгілі Илон Маск, экологияға да үлкен үлесін қосып жүр, ол кісі бизнесте де өте мықты кісі. Және де Стив Джобс, сол екеуі маған үлгі. Жақсы, елімізде? Елімізде енді Қуаныш Шымбайды білетін шығарсыздар бәріңіздер. Ол да маған үлгі болып келеді. Сол үшін тренинг бар. Оған да енді таныспыз Қуанышпен, ол да андай көп нәрсені айтып өтеді отырып. Енді біздің қалада да бар мықты кәсіпкерлер. Дәурен деген жігіт бар, Зерде деген компанияның басшысы. Ақыл сұрап тұрамыз ол кісіден. Көп нәрсені үйретеді бізге. Сол кісілер енді бізге үлгі. Әлі енді өзіңде өнер жолында бір рухани ұстаздарың бар ма? Кімге қарап бой түзейсің, осындай болсам ғой деп? Мен үшін ер азаматтардың қатарында ең бірінші орында әрқашанда Батырхан Шүкенов болған. Өнерде, өмірде, өзде, өте, шынымен де мәдениетті адам болған соң, сол Батырхан ағамызға ұсағым келген бала кезінен бері. Ең біріншіден ол өз шығармашылығымен танылған, және де өз әндерімен баураған өз тыңдармандарын. Жеке өмірімен емес, түрлі-түрлі шоулардың арқасында емес, таза өнер болған соң, менің де сондай болғым келеді. Сондықтан мен үшін ең бірінші орында сол Батыр ағамыз. Сен алға жетелейтін күш не ол? Максимализм дейді ғой орысша, сондай болған. Қазіргі содан кейін тіпті кейде қорқынышта болған. Қазір мен тоқтап қалсам, нансыз қаламын дегендей. Қазір, мысалға, ол жауапкершілік шығар, өйткені енді анам
бар, інім бар, мысалға, олардың, мысалға, үйдің үлкені болған соң, оларға да бір қолдау көрсетіп, бұйырса өз жанұяма дегенде дайын болу үшін дегенде, сол енді жауапкершілік ең басты мені алға жетелейтін күш-қуат. Ал жігіттер енді мына өздеріңмен қатар 1991 жылы тәуелсіздікпен құрдас болып туған өнер саласында әлі, осы бизнес саласында аят. Қандай достарың бар, қандай ел білетін азаматтар бар? 91 жылғылар көп, менің қатарластарымның арасында ол актерлар көбісі. Нұржан Абубәкір болсын, Қуаныш Керікқұлов болсын. Онымен қатар өнер ән саласында мысалы ол Айдана Меденова, менің қатарласым. Сонан кейін Әбіл Мансұр Серіков актер мысалға. Жақсы, Аят, қандай достарың бар? Менің де енді достарым, өнер саласында бар, Ербол Салықбаев жақын жолдас балам, ол Алау тобындағы бір солист, досым. Бірақ бұлай кәсіпте енді ойыма қазір ешкім келмейді. Өнер саласына спонсорлық жасайсың ба? Қазір таңда жоқ, бірақ енді келешекте құдай қаласа. Қай саланы таңдар едің? Театр ма, эстрада ма, кино ма? Кино, кино деп ойлаймын. Өзімде соған қызығам негізі. Жақсы, жақсы. Әли, інің өнер академиясында оқып жатыр. Анаңның жолын қуам деп муздрамаға түсті. Дұрыс па? Неліктен актерлықты таңдады? Кәсіби музыкант қой. Өзіне ұнады ма? Біріншіден шынымды айтайын, қазір ол екінші курста актерлықтан ауысып кетті. Ол қазір эстрада бөлімінде ауысып кетті. Өйткені музыка, яғни бала кезінен бері оған музыка жақындау болған актерлікке қарағанда. Актерлікке не үшін барды десеңіздер, ол біздің кеңесіміз болған анамыз екеуміз. Мен де мысалға кегіздерде өкінем. Неге мен кезінде сол муздрамаға түспедім дегендей. Өйткені бәлкім қазірдің өзінде сол менің кәсіби тұрғыда өнер жағынан да мысалға мүмкін мен осыдан да биік бір деңгейлерге жетуші едім дегендей. Сондықтан менің қателімді қайталамас үшін Мәдиге сонда кеңес бергеміз. Бірақ Мәди бір жыл оқып, бітіріп, содан кейін өз айтты. Кешіріңіздер, мен таза музыкантпын, сол музыкаға жақында болсам. Бірақ актерлік шеберлікпен оқудан тыс айналсам міндетті түрде сабақтарына барам. Бірақ мамандығым музыкант болса деп өзі сұрады. Біз келістік, жарайды дедік. Сондықтан Мәди қазір менің жолымды қуып жатыр эстрадалық бөлімде. Анамның жолын ол жалғастырмады. Енді әлі үйдің үлкенсің, ағасы бардың жағасы бар дейді. Мәдимен қарым қатынасың қалай енді? Жақсы. Кейде ұрсатың кездерің бола ма? Ол да болады. Иә, кішкентай кезінде әсіресе мен тым қатал болатынмын. Оған әлі шейін өкінемін. Өйткені ол кішкентай ғой. Мен мүмкін өзім кішкентай болған соң көп нәрселер түсінбей білмей, мысалға соны кешірмей дегендей. Енді жасыратын ештеңе жоқ, талай таяқ жегізгенбіз Мәдиді. Бірақ қазір енді Мәдидің өзі үлкен болған соң, оның бойы да менен үлкен мысалға, 19-ға келді. Сондықтан қазір әрине ондай әңгімелер арамызда аз. Жақсы, дос ретінде араласамыз, күнде көрсеміз. Қазір Мәди студиясында жұмыс істейді. Студиясы бар өзінің? Иә, ол анамыздың студиясына кіріп, өзі өңдеуші ретінде, музыкалық продюсер ретінде қазір ән жазып, сериалдарға саундтрек жазып жүр, басқа әншілерге ән жазып жүр, оның бәрін аранжировкасын өзі жазады, өзінің альбомын өзі жазады. Ол жағынан ол Мәди дамыған, қазірдің жастары сондай, бәрін үйренгісі келеді, бәрін білгісі келеді. Сол жағынан техникалық жабдықтау жағынан Мәди әлдеқалай менен озып кетті. Әкеңіз енді қазақ өнеріне үлесін қосқан мықты композиторлардың бірі болды. Енді әкелеріңіздің өнерін өшірмес үшін не істеп жүрсіздер? Қалай сол жауапкершілікті алып жүресіздер? 14-15 жасыңызда жаңа бір берген сұхбаттарыңызда мен әкемнің ақылына мұқтажмын деген бір сөзіңізде есімізде. Иә, ол әрине ең мен үшін терең сезімдерінің бірі жалпы әкеңді сағыну дегенде. Өйткені жақында ғана осыдан 3 ай бұрын әкемнің қайтқанына 20 жыл болыпты. Қалай зымырап өткенін өзім байқамай қалдым. Өйткені сол 99 жылы әкем қайтқанда менің көз алдымда әлі күшейін бар да сол күн. Бірақ әкемнің біріншіден енді қалған мұрасы әлі күшейін мен үшін үлкен бір мектеп. Өйткені әкемнің достары, әріптестері маған ылғи да айтады, сенің әкең осылай сөйтуші еді. Мына кездерінде, мынандай жерлерінде ол музыкант ретінде осындай шешім қабылдаған. Бүйтті, сөйтті дегендей. Қазірдің өзінде ол жанында жоқ болса да, дегенмен оның қалған мұрасы, мирасы мен үшін үлкен қолдау жасап жатырды. Қазірдің өзінде мен түрлі-түрлі жаңашылдықтарды мен біліп жүрмін сол достарының арқасында. Сондықтан енді үлкен жауапкершілік, өйткені оқап дегенді, тасқын оқап кім екендігін енді
бүкіл ел білмесе де, кәсіби ортада музыканттарын бәрі білет, таныт, сонтан оған лайықты болу үшін, атына кір келтірмеу үшін барлығын жасап жүрміз. Мына әкелерің қайтқанына 20 жыл болды дедім. Жатқан жері жайлы болсын. Енді әкең қайтқаннан кейін анаң дереу белін бекем болып, сендерді асырауға кірісті, сендерді жеткізуге кірісті. Сонымен қатар ерге тән мінезден асып кетіп, бүкіл әулетке жанашыр болды. Әкем қайтқан кезде анамның аяғы ауыр болған, біріншіден. Ол енді өте оңай емес, мысалға әйел адам үшін. Екіншіден, әкем қайтқаннан кейін анам біз үшін әке де болды, ана да болды. Сол жағынан ол қатарынан әке де болып, ана да болып, жұлдызда болып, әртісте болып, барлығын бірге қалай алып жүргенін мен үшін қазірдің өзінде үлкен құпия. Қазір бәрі айтады, уақыт жоқ, уақыт жоқ деп. Ал сол кездерде ол қалай шынымен де өзінің мінезін көрсетіп, бізге қалай осындай тәрбие бергенін өзі, ол біз үшін үлкен бір жағынан құпия, екінші жағынан бір керемет жағдай. Өйткені кім білет, шынымен де егер ол соған шыдамай кетсе, бәлкім енді Құдай сақтасын мәдеге бірдеңе болып қалса, сол енді эмоционалды тұрғыда өте ауыр ғой мысалға. Бірақ барлығынан шынымен де мықты адам екендігін дәлелдеді. Қазірдің өзінде Роза Рымбаева дегеніміз кім екендігін бәрі біледі. Сондықтан бәлкім осындай бір адами қасиеттердің арқасында мүмкін ол сол аңыз адамға айналған шығар деп ойлаймын өзім. Рахмет, Әли. Енді мына қазақта айтады ғой, әйел сұлу жазғы жарық таңнан да, ол тазарақ жаңа жауған қардан да, одалапат зарядтардың күші бар найзағайдай шатырласа таңдама дейді. Енді осы бүкіл әулетін және де өздеріңді жеткізген анаңның шамасы енді немере бағуға да жетеді. Шөбере сүюге де жетеді. Себебі сондай рухани адамнан болашақта керемет әулет өсіп өніп өрбейді деген ойдамын. Ұзақ творчестволық табыс тілеймін. Рахмет. Өзіңе де, отбасыңа да. Саған бизнесің өркендей берсін, қазақ еліне үлкен үлес қос, дами берсін, еретін замандастарың көп болсын. Үлкен рахмет сіздерге. Рахмет. Гендеріңізге рахмет. Ақ пейілін алмастырма салтынға, қазақ деген бұл бір халық нар тұлға. Әр қонағын құт санаған салтыда төрлетіңіз деп төр ұсынған баршаға. Бүгінгі бағдарлама осыменен тәмәм. Тәуелсіздігіміздің тұғыры биік болсын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.